Армысыздар, Хабар 24 арнасында Кылмыс хроникасы мен төтенше жағдайлар хабары сіздер мен Олжас Омарбек. Алдымен аңдатпа, бүгінгі бағдарламадан көретіндеріңіз. Екі бірдей жүк көлігіне соғылды. Ақмола облысының полициясы жантүршігерлік жол апатын тексеруге кірісті. Қызылордада үш жаяу жүргіншіні көлік қағып кетті. Бір адам сол жерде қаза тапты. Заңсыз қару сақтады. Абай облысының тұрғыны 5 жылға түрмеге отыруы мүмкін. 100-ден астам заң бұзушылық Жамбыл облысында жауапсыз жүргізушіге үкім шықты. Ақмола облысының полициясы жантүршігерлік жол апатының себебін тексеріп жатыр. Көлік апатынан 46 жастағы облыс тұрғыны мен оның 10 жасар баласы қаза тапты. Қайғылы оқиға Қостанай Әулиекөл Сұрған автожолында болған. Салонда 4 жолаушысы, оның үшеуі кәмелетке толмаған балалар бар. Toyota Alphard автокөлігінің жүргізушісі рөлді басқара алмай, қарсы қозғалыс жолағына шығып кеткен. Артынша қарсы келе жатқан Renault жүк көлігімен соқтығысқан. Одан кейін тағы бір жүк көлігін ұрған. Апат салдарынан Toyota Alphard автокөлігінің жүргізушісі және оның 2013 жылы туған ұлы қаза тапты. Минивеннің тағы 3 жолаушысы ауруханаға жатқызылды. Қазақстан Республикасы Қылмыстық кодексінің 345-ші бабы 4-ші бөлігі көлік құралдарын басқаратын адамның жол жүрісі немесе көлік құралдарын пайдалану қағидаларын бұзуы, абайсызда екі немесе одан да көп адамның өліміне әкеп соққан іс-әрекеті бойынша сотқа дейінгі тергеп-тексеру жүргізіліп жатыр. Аталған баптың санкциясы 5 жылдан 10 жылға дейінгі мерзімде бас бостандығынан айыру жазасы көзделген. Сараптама тағайындалды. Ал Қызылордада бір адам қаза тапқан жол апатына кінәлі жүргізуші 5 жылға дейінгі мерзімге бас бостандығынан айырылуы мүмкін. Тағы 2 адам жарақат алған болатын. Қажетті сараптамалар тағайындалды. Қайғылы оқиға түнгі уақытта Абай даңғылы мен Есенов көшесінің қиылысында болды. Жеңіл көлік жолдың рұқсат етілмеген тұсынан өтіп бара жатқан 3 жаяу жүргіншіні қағып кетті. Олардың бірі қайтыс болды. Бұл дерек Қазақстан Республикасы Қылмыстық кодексінің 345-ші бабы 3-ші бөлігімен көлік құралдарын басқаратын адамдардың жол жүру немесе көлік құралдарын пайдалану ережелерін бұзуы бойынша қылмыстық іс тіркелді, сараптамалар тағайындалды, барлық мән-жай анықталуда. Білу маңызды. Қазақстан Республикасы Қылмыстық кодексінің 345-ші бабы 3-ші бөлігі көлік құралдарын басқаратын адамдардың жол жүрісі немесе көлік құралдарын пайдалану қағидаларын бұзуы, абайсызда адам өліміне әкеп соққан іс-әрекет, белгілі бір лауазымдарды атқару немесе белгілі бір қызметпен айналысу құқығынан 5 жылға дейінгі мерзімге айыра отырып, 5 жылға дейінгі мерзімге бас бостандығынан айыруға жазаланады. Тіркелмеген қаруды сақтаған үшін Абай облысының тұрғыны 5 жылға темір торға отыруы мүмкін. Ауыл тұрғынының айтуынша, мылтық пен оқ-дәрі марқұм әкесінен қалған көрінеді. Шаған ауылының тұрғыны Семей қаласы полиция басқармасының экстремизмге қарсы іс-қимыл бөлімшесінің қызметкерлері ұстады. 60 жастағы ер адамның үйінен 2 мылтық, бірнеше оқ-дәрі табылды. Сотқа дейінгі тергеу басталды. Жамбыл облысында судья жауапсыз жүргізушіге үкім шығарды. Ол 100-ден аса ереже бұзған. Ер адам әкімшілік қамауға алынып, 1 жылға көлік жүргізу құқығынан айырылды. Әлгі Toyota Camry жүргізушісі көлікке жалған нөмір тағып алған. Сөйтіп өзіне сенімді болған ол жол ережесін мүлде сақтамаған көрінеді. 100-ден астам ереже бұзған үшін мойнында 907 мың теңге төленбеген айыппұл бар екен. 32 жастағы ер адам өз кінәсін толық мойындады. Көп асқанға бір тосқан деген осы. Жол жауапсыздықты көтермейді. Абайлап жүріңіз. Егер сіз қандай да бір оқиғаның куәгері болсаңыз, ол ақпаратты біздің бағдарламаның редакциясымен бөлісіңіз. Біздің электронды пошта kizekshi@gmail.com. Бүгінгі айтарым осы. Хабар 24 арнасында жүздескенше.